Жыр болған бассейн. Мынау менің үйім. Ой. Үйім болғанда, осы жерде балалық шағым өткен, төркінім. Мына істеп қояйын, мына үйім. Қонаққа келдім. Кеше мына қыз есін алды сыпырып, әпшесі келеді деп. Мен бұған бүгін сливать етіп едім. Міне, қазір мынаны сүртіп, тағы да жел беру керек тез екен, оказывается. Жел шығып кетіп жатыр. Жуып, тазалап, сүртіп, мына сүргісімен жатыр қасында. Шаршап қалдық. Ана жерде мамам баня жағып жатыр. Мынау менің мамамдарымның гүлі, далаға шығарды. Мама гүлді жақсы көреді. Мына өсіріп, күнде су құяды. Мына жақта бізде летник. Мына жақ екі үш бөлме бар, летник. Мынау бізде машина тұратын жер. Кішігірім кір жайылып тұр. Мынау бізде арт жақтан да есік бар. Арт жақтың есігі былай. Мына жақта бізде папаның кішігірім огороды бар. Огород дегенде мындай жүзім, күн шағысып тұр ғой. Биыл жүзім жылы сияқты, жүзімдер көп салған. Мен қойсы кет. Мына жерден бүйтіп астынан өтеміз. Есік істелінбеген енді. Ар жақта қойсы. Есік қақта. Мынау бізде слива дейді ма? Слива, о, төбесінде қаралы. Зорға теріп алдық жаңағыда. Теріп жатқанымды түсіру есімнен шығып кетті. Жоғарыда қызыл қызылдар қалды. Мынау бізде айва салған. Мына алманы білмеймін. Мынау анжир. Анжир дегенді білесіздер ма? Анжирді мен бірінші рет салған көрдім. Мына. Былай салады екен. Осы дәу қызыл болады. Өте тәтті. Әрі қымбат. Біздің папаның екпейтін нәрсесі жоқ. Постоянно беріп жіберетін. Мына былай изгородьтер. Папа енді қырқады. Міне, үйдің артынан осылай көрінеді. Сосын ары қарай кеттік. Міне, мамам сіздерге қарлығаш жия салыпты. Бізде мама клейлейін деп жатыр. Айтып, мам, привет деп қояйын. Мама қолмен істесе. Бізден дарбыздар әкелген, мамаға пихать етіп жатырмын сатуға. Мынау папаның тапчан, өзі қолдан істеп қойған. Мынау маманың гүлдері, қазір огородтарды. Мынау качеля, краскілеу керек. Мынау гүл, мынау бізде тоже сирень, мынау баня. Маған дайындалып жатыр. Маманың есіні, біздің есін алып үлкен. Мынау душ, жастық душ. Мынау бізде, мынау қандай тал еді? Алма, а, летник алма, сары қызыл. Жеп қойдық бұны уже. Мынау бізде сары алма, күздік алма. Мынау биыл салмады алма. А, салыпты, бір ақ штук салыпты. Оны тығылып салыпты онда да. Мына алма көп салған, өте тәтті сары алма бізде. Күзде піседі. Мынау мына қызыл алма пісіп жатыр. Мына қып қызыл болып. Бұрында біз терезеден мына үйдің алмасына, бағына қарап тұратын едік. Балалық кезімде сосын папа күйіп кетіп алма еккен тұғын. Енді қазір келіп теріп жеп кетеміз. Постоянно пісіп жатыр қызыл алмалар. Төгіліп салғанда такой степени молынан салыпты биыл алма жылы ма. Өте күшті, как будто ертегідегісі. Мына жерге лестница қойып қойыпты. Біреуін жұлып көрсетейін, иә. Бір қып қызыл алма. Мына жерлерін құрты, ойбу, құрт шіріпті мына жерде. Мынаны бүйтіп тастай салайық енді. Тәтті алмаға тез құрт түседі дейді ғой. Оны жағынан қазір жергіземін, лестницаға шығарып. Мына жақта бізде тоже ана үн өшпейтін ит бар. Звонок дейтін. Мына біздің папаның отынханасы кішігірім. Осылай тұрады. Мына бізде малхана жақ көрсетпей ақ қояйын, иә. И жүзім, тағы да бізде жүзім көп. А, жүзім көп, мені шақырып жатыр. Қазір былай кесіп өте салайын мына жерден. Тік, тік, тік. Мына алмалар шашылып жатыр. Мына бір алма. Біздің мынау. Осындай біздің бәрі жүзім. Екеуі клейлеп.